Көпшілікті алаңдатқан коронавирустан сақтану жолдары бар ма? Дәргерлер жеке гигиенаға жете мән берген дұрыс дейді. Қарапайым тәсілі қолды жиі жуып тұру. Елімізге індет әлі тарай қоймаған мен күн райы құбылып тұрған шақта кез келген вирустан сақтану керек. Мамандар медициналық маскалар киіп жүруге кеңес береді. Елордалықтар індет туралы не біледі? Үреге бой алдырғандар бар ма? Арна тілшілері тұрғындармен тілдесіп көрді. Ол енді әр адамның өзінің жеке гигиенасы, міндет түрде қол жуу қаладан келген кезде. Үйдегі балаларға да айтып отырамыз. Бірақ енді шынын айтсам, бір аса қатты қауіп сезініп жүрген жоқпыз. Өйткені бізге беріліп жатқан ақпараттарда тыныштық деп жатыр барлығы. Масканы біз оқыдық, негізі көмектеспейді дейді. Бірақ сонда да сатып алдық. Өтірік айтпай ақ, қазір маска киіп жүретін болсаң, бір айтады: "Ой, коронавирустан қорғанып жүр" дейді. Сақтықта қорлық жоқ деп. Үйге барған кезде де солай айтамыз негізі. Жүк келді ма, қолында жүді ма, жүк болғаннан кейін кір деп. Сол басқа ештеңе істеп жатқан жоқпыз. Құдай сақтасын дейді ғой біздікі, сол ғой. Жоқ, қорықпаймын. Адамның өзінің барлығы өзінің ойында деп ойлаймын. Адам өзіне өзі настраивать етеді бәрін. А ол вирус келіп жұқпайды ғой да сіздің? Жоқ, мен жұғатын шығар, бірақ мен өзіме негатив алмаймын, одан мен защищаться етпеймін.